Сәлем достар, менің есімім Махмет, сіздер Ника каналындасыздар. Мен өзімнің Кореяда қазір өмір сүріп жатқандықтан қызықты жайттарын немесе өмірім туралы түсіретін боламын. Бүгінгі тақырыбымыз, яғни Кореяға келген жағдайда қолданылатын ең пайдалы фразалар. Егер қызықты болса, ары қарай кеттік. Бұл видеоны түсірудегі мақсатым Қазақстаннан қазіргі кезде Кореяға келіп жатқан студенттер өте көп, сонымен қатар қыдырып келіп жатқан адамдар бар. Сол осы қарапайым сөздерді үйрену арқылы өзіңіз Кореяда жақсы адамдармен жақсы араласа аласыз. Яғни бірінші қай тілді үйренетін болсақ та сәлемдесуден бастаймыз. Кореяда тура Қазақстандағы секілді сіз және сен деп бөлінеді. Яғни егер сіз үлкен кісімен немесе лауазымы жоғары адаммен амандасатын болсаңыз, онда сәлеметсіз бе деп айтасыз. Ал оның кәрішесі яғни 안녕하세요. 안녕하세요. Міне, 안녕하세요. Бұл сәлеметсіз бе деген. Ал егер достарыңызбен немесе құрдастарыңызбен амандасатын болсаңыз, онда жай ғана 안녕 деп айтасыз. Сонымен қатар, мұнда сау болыңыз деп айтудың екі түрі бар. Яғни, екі адам біреуі бір жерде қалып бара жатыр, ал екіншісі кетіп бара жатқан болса, қалып бара жатқан адам кетіп бара жатқан адамға жолыңыз болсын, яғни ақ жол деп айтудың 안녕히 가세요 деп айтады. Ал егер кетіп бара жатқан адам қалып бара жатқан адамға 안녕히 계세요. Оны жай ғана қазақша оңай менің жаттауым бойынша былай жаттадым. Яғни сіз біреуге кетіп бара жатсаңыз ақ жол деп айтасыз ғой. Соны 안녕히 가세요 деп айтасыз. 안녕히 가세요. Ал өзіңіз кетіп бара жатсаңыз, қалып бара жатқан адамға 안녕히 계세요. 안녕히 계세요. 안녕히 계세요. Сонымен қатар, егер достарыңызбен немесе құрдастарыңызбен сау бол деп айтатын болсаңыз, 안녕. Яғни достарыңызбен қалай 안녕 деп сәлемдессеңіз, 안녕 деп сау бол деп айтасыз. Сәлемдесуді үйренгеннен кейін күнделікті қолданатын тағы да пайдалы бірнеше сөз бар. Оларды айтып өтетін болсам, біріншісі рахмет. Яғни комплимент жасаса немесе бір көмегін көрсететін болса, онда 감사합니다 деп айтасыз, яғни рахмет деген сөз. Одан кейін адамды бірінші рет көріп тұрсаңыз немесе онымен танысып жатқан болған болсаңыз, онда 만나서 반가워요. Оның көбірек мәдениетті түрі 만나서 반갑습니다. Яғни танысқаныма қуаныштымын. 만나서 반갑습니다. Келесі, адамды егер сіз танымайтын болсаңыз, оның атын сұрағыңыз келсе, яғни есімін білгіңіз келсе, онда келесі фразаны айтсаңыз болады. Яғни иірімін 무엇입니까? Кәрістерді біздегі секілді, Қазақстандағы секілді сұрақ қоятын болса, яғни тонды жоғарылату керек. Иірімін 무엇입니까? Яғни сіз сұрақ қойып тұрсыз, есімің кім деп. Енді келесі, дүкенге барған кезде бір заттың бағасын, негізі маркеттерде ғана оның бағасы жазылып тұрады. Егер сіз мүмкін біздегі секілді базарларға баратын болсаңыз, егер ценнигін көрмесеңіз, онда оның бағасын сұрау үшін мына зат қанша тұрады деп айтудың кәрішесі 이거 얼마예요? 이거 얼마예요? Яғни иго деген бұл зат, сіз көрсетіп тұрған зат, 얼마예요 деген қанша тұрады. Сіздің сол кәріше түсінбейтініңізді білдіретін болсаңыз, олар калькуляторға бағасын көрсетеді. Сонда сіз ол заттың қанша тұратынын білетін боласыз. Сонымен қатар күнделікті жағдайда бір ыңғайсыз жағдайлар болады, немесе адамды байқамай қалқып кеттіңіз, немесе наушникпен келе жатып адамды байқамай қалатын болсаңыз, онда сондай ыңғайсыз жағдайларда кешіріңіз деп айту өте мәдениетті деп санаймын. Яғни ол да өте пайдалы фраза шығар менің ойымша. Ол шилихабнида. Яғни ыңғайсыз жағдайға түскен кезде қандай реакция білдіретініңізді білмей тұрсаңыз, кешірім өтінемін деп айтсаңыз өте жақсы болады деп ойлаймын.